Ал сенатор Нуртөре Жүсүп мәмс жүйесін сынаған мемлекет башысын қолдады. Оның айтуынша азаматтарға көрсетілетін медициналық қызметтің сапасын жақсарту міндеті тұр. Қазір мемлекет бюджеттің жартысынан көбі әлеуметтік салаға бөлініп жатыр. Соңғы жылдары әлеуметтік саладағы инфрақұрылымды дамыту үшін біраз жұмыс атқарылды. Әлеуметтік сала мамандарының, әсіресе педагогтар мен медицина қызметкерлерінің беделін арттыруға баса мән берілді. Енді азаматтарға көрсетілген қызметтің сапасын жақсартуға жет. Бұл ең алдымен денсаулық сақтау саласына қатысты мәселе.